Ассаламу алейкум баршаңызға, қайырлы кеш, қайырлы күн, қайырлы таң, қай уақытты көрсеңіздер де. Менің есімім Данияр Кемелов. Бір кішкене де болса видеомен бөліскім келіп отыр. Себебі бұл видео бірі болмаса бір адамға көмек тиеді. Өйткені өте мықты бір жаңалықпен бөлісейін деп отырмын сіздерменен. Бірінші өзіміздің жанұямызда болған жаңалық. Яғни жарымның результатын айта кеткім келіп отыр. Жанар Сағынтаева, ол кісіде біраз проблема болған бұрындары, бұртсөлез аурумен ауырған, гепатит аурумен ауырған, қаншалықты дәрі-дәрмектер, гормональный терапияларды қабылдап, соның нәтижесінен үлкен бір проблема дейді ғой, гормональный нарушение асқынып, женский проблемаға алып келді, женский проблемаға. Яғни ол миома деген диагноздан басталып, ақыры соңы воспалительный процесс, спаечный процесс, өте көп алыстық ол диагнозбенен, өте көп өндер іштік дегендей, но результатымыз кішкене ақсаңдады, шыны керек ақсаңдады. Ол кісі де постоянно айтатын тұғын, менде неге результат шыға қоймайды деп, кішкене сеніңкіремей. Соныменен 6 ай бұрын 2019 жылдың 6 айында 2019 жылдың 6 айында, яғни почти 9 1 жыл бұрын 1 жыл бұрын біз УЗИ-ге түстік. 1 жыл бұрын УЗИ-ге түсіп, сол жерде өте үлкен соққы болды сол УЗИ бізге. Неге десеңіз, қалай айтса болады, образование, злокачественный почти образованияға асқынып жатыр. Соған сіздерде подозрение бар. 5-тен астам образование шығып кеткен, эндометриоз, балалап кеткен дейді ғой, образованиялардың барлығы. Спаечный процесс, кисталар, кистообразное образование, в общем, 5-6 образование, 3 сантиметр, 2-3 сантиметрден. Сонымен срочно сіздерге шатырды алып тастау керек, бұл нәрсе болмайды деген сияқты әңгімелерді айтып, гинекологтар біраз шошытып, сонымен біз ақылдаса келе, как раз сол уақытта жақсы продукциялардан дәл сол диагнозбен результаттар шығып жатты. 2-3 сол бізге кішкене сенім беріп, продукцияны Marina Hills компаниясының продукциясын басып тұрып, 5-6 айлап, 1 жылдап ішеміз деп шешім қабылдап, бастап іштік. УЗИ-ге түсуге қорқып, жүрексініп, Алладан сұрап, ниет қылып, соныменен кеше бір апта бұрын түсіп, өз көзімізге өзіміз сенбей қуанып жатқан жағдайымыз бар. Неге десеңіз, кешегі образование деп жатқан үлкен проблемалардың 70-80% жоқ. Қазіргі таңда эндометриоз, спаечный процесстер, жаңағы неше түрлі кисталардың барлығы кеткен, тек қана кішкене баяғы өзінің миомасы қалған, оның өзі 3 есеге кішірейіп кеткен. Және де бізге алдын гинеколог врачтарымыз айтатын еді, сіздер енді бала көтере алмайсыздар, тек сол аман алып қалу керек, хотя бы жатырды алып тастау керек деп қатты қорқытатын еді. Аллаға шүкір, 6 неделялық, қазіргі таңда уже 7,5 неделялық нәрестеміз Алла қаласа дүниеге келеді. Аллаға мың де бір шүкір айтамын. Және де осы видеоны да кішкене жүрексініп түсірмей ақ қояйық деген сияқты ойлар келді. Жоқ дедім мен, бұл видеоны түсірейік. Өйткені қаншама жандар қазір сандалып жүр, қаншама бір жанға мүмкін көмек тиер, мүмкін себепші боларымыз деп жариялап түсіріп жатырмыз. Енді Алла оған кешіре көрсін, алдын ала жариялағанымыз үшін. Ішкен өнімдеріміз сол витамарин А плюс Б. Витамарин А плюс Б өнімін іштік мынау. Және де застера каротенді осы 3-4 ай бұрын қостық, застера каротенді. Және де спирулин деген продукцияны іштік, хлорелланы іштік. Еще мынау саумал деген продукцияны іштік. Яғни осы компанияда не өнім бар, соның барлығын комплексіне сатып алып, басып тұрып іштік. Аллаға шүкір деп айтамын, қазіргі таңда керемет нәтиже болып жатыр осы нәтижелер. Мынау қағаз именно
нелердің барлығын интернетке вложить етіп қоярмын. Но самое главное, қолымызда керемет нәтиже, өзімізде шыққан нәтижемен бөлісін кеп отыр. Өйткені, бұл дегеніңіз керемет жүріп жүрген жолымыздың, істеп жатқан өніміміздің керемет жұмыс жасауы, өзіңнен шығып жатқаннан кейін, әрине адамдарға 100%, 1000% сеніммен айтатынымыз қуантады. Нәтиже өте көп, бірақ жаңағыдай көп адамдар бөліспейді, айтпайды, ұялады. Соны неге өзімізден бастамаймыз деп, қазіргі таңда бастап сіздермен бөлісіп отырмын. Рахмет баршаңызға, Алла разы болсын. Зеніңіздер, Алла тағала қиындық береді, ауру береді, сырқау береді, бірақ емінде қоса береді. Сол үшін де іздену керек, сену керек, күресу керек. Әрекет еткен адамға Алла тағала бәрін береді. Сол үшін рахмет баршаңыз.